Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve la akibatu lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala rasulihi Muhammedin. Ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd, selamu aleykum rahmetullahi ve berekatuh. Kurmette kazlar, kurmette atalar, ağalar, bağırlar. Siz ben bizge Allah subhanahu wa ta'ala bağ bergen, bağ devlet bergen. Осындағы Мекке-тул Мукаррамаға келуге насип еткен Алла субханаһу сан-санақсыз мақтаулар болсын. Алла субханаһу тааланың сүйікті құлы пайғамбар Мухаммед саллаллаһу алейхи ва саллямға салават сәлемдер болсын. Сізбен біз Алла субханаһу тааланы қанша мақтап айтсақ, қанша мадақ айтсақ кем? Өткен Алла субханаһу сізбен бізге қанша наз ниғматтар берді. Allah Subhanahu Kur'an-ı Kerim'de aytta, eğer Allah Teala'nın nimetini sanaytın bolsanızlar, sanap sanına yetalmaysızlar dedi. Sonday nimetlerden biri, en ülken nimetlerden biri inşallah Allah Subhanahu sizbe bergen nimetlerden biri, ol sizben bergen Müslümanlık, yani Müslümanlık nimet. Allah Subhanahu sizben bize Müslüman etip yarattı. Sol Müslümanların içinde Makkatul Mukarrama osunda kelibge nasip etken Allah Subhanahu hamdü sanalar maqtalar bolsun. Allah Subhanahu nazı nimetlerin sanaytın bolsaq algında aytıp kettik. Hiç qanday sanap sana yeta almaysız. Adamın denesindeki nazı nimetler odan başka sırttağı bizim közben körüp turgan jäne közben körmey turgan qanca nimetler bar. Bu sol nimetlerin barını Allah Subhanahu inşallah siz ben bir şükürlük aytamız. İnşallah osa mana algında aytıp ketken qarjılıqqa kelgen nimetten inşallah siz ben bir sonun qadrine jetüwimiz kerek. Qanchama аталарымыз, апаларымыз, бауырларымыз жылда келемін деп келе алмай жатыр. Келуге шамасы келеді, дүниесі бар. Жағдайы да келеді, денсаулығы да жарайды. Бірақ та Алла субхан насип етпеген екен келе алмай жатыр. Бірақ солардың ішінде Алла субхан сізбен бізге насип етіп отыр екен, иншалла соның қадіріне жетейік құрметті жамағат. Қадіріне жету бұнда келіп ұйықтамастан, мүмкіндігінше көп ұйықтамастан демалу керек әрине. Бөлмеде жатып Dünyanın zatlarına, dünyanın nesillerine aralasıp ketpesten, yani bazar oşağı aralasıp ketpesten Allah Subhanahu ve kulçuluk kılatın yollarda sizden biz köp nesil istememiz gereken. Şimdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytkan hadisi var. İnşallah sol hadisi aytıp kolumuzdan gelgençe düşündürüp ketsek. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisinde aytta Ertең kıyamette Mahşar maydanga jilgan waqtta bütkül el xalq jilgan waqtta sonda deydi kun jaqindalat jaqindatılat deydi. Kun qaq töbeñizde turadı eken mahşar maydanında. Adamlar birin-birmen äwre bolup qalat. Birin-birinin äke balasından, bala akesinden, balası şişesinden birin-birine qaşıp ketetin, qaşatın waqt bolat. Сол вақытта деді пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям жеті түрлі адамды Алла субханаһу өзінің көлеңкесіне алады деді. Пайғамбар алейхиссалам айтты: "Сабаатун юзилляхумуллаһу фи зиллихи йаума ла зилля илля зилluhu." Жеті түрлі адамды Алла субханаһу тааля ешқандай көлеңке болмаған уақытта өзінің көлеңкесіне алады деді. Ең біріншісі пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям имамун адлун, әділ басшы, әділетті бола білген, өзінің қарамағында адамдардың барлығына әділетті болып Барлығына бірдей қараған, қарағылды қыр жарып, барлығына бірдей мәміле еткен адамды Алла субхан өзінің көлеңкесіне алады деді. Бәрімізде бір-бір мекеменің ең болмағанда бір-бір отбасының басшысымыз. Көбісі бір-бір мекеменің басшысы. Өзінің қарамағында адамдардың бәріне әділетті болу керек. Ол әділеттілікті біздер қайдан аламыз? Әділеттілікті біздер пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаһу алейхи ва саллямнан және пайғамбар Мұхаммед саллаллаһу алейхи ва саллямның сахабаларынан үйренеміз. Мінез құлықты дұрыстап, бәрімен кіммен қандай мәміле қылатын, өзіміздің арамыздағы адамдардан сөзімен қатар өзіміздің бірге жүрген адамдардан мәмілені дұрыстауымыз керек. Мәміле көркем мінезділік. Кіммен қандай әңгіме жасау керек, кіммен қандай әңгіме айту керек, міне сол жөнінде сізбен біз көп осы жерлерге қасиетті жерге келген уақытта сол нәрсені сізбен біз түзеуіміз керек. Осы жерді түземесек енді қашан қай жерде түзейміз? Көркем мінезділік
Onu bizler kimden öğreniyoruz? Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den öğreniyoruz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in vaktinde ol kezdeki Rum, siz ben bizim aytkan vaktte Rim İmperiyası'ndan bir elçi geldi dedi. Sonda kelip elçi geldi turup aytti. Sizlerin başların kayda? Sizlerin başların kayda degen vaktte sonda aytti ana taldın kölengesin deme alıp jatır deydi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tanıştı, körüştü. Sosun Peygamberimiz benden aittı, senin sarayın kayda dedi Peygamber aleyhi ve sellem kaydı. Peygamberin sarayı kayda bolsun. Peygamberin sarayı kişkene gani misbet. Sol Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sarayına, cana ket paratkan vaxta meşidine. Sonra bir ayel kisi, kemper kisi geldi, ya Resulullah dedi. O Allah'ın elçisi, sizde bir sözün var degen vaxta. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Rim'den kelgen. Sol kezdeki en ülken bolgan, en ülken memleket bolgan Rim'nin imperiyasının sol kezdeki elçisinin janından siz koyatınız men ana kemperimen sülesip alayın dedi. Karangız. Kazir bizde kalamızdın hakimi, bolmasam avdanımızdın başçısı gelip sizdin üyimizge gelip otsa, bolmasam sizdin jaa jumus orunuza gelip tursa sizler barlığın koyup koyamız go bizler. Barlığın koyup jeyistirip sol jaağday sol başçımen yakıp etemiz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem minez kulu kanday boldu. Sonuçtan kürmet şamağat, siz ben biz bärimizde özümüzün münezimizi dırstayık. Canımızdağı adam, sol özümüzden jalpı birge jürgen adamın münez kılıkımızı dırstayıp mämilesek. İnşallah, odan kiyin, jağday özümüzden karamağız adamlarına adaletti hüküm çıkarayık. Karagıldı, kırı jargan, sol jağday mämilesektim bolsak, inşallah, sol Umar radıyallahu anhu adaletti boldu o. Tipten gayrı dinlerden özü, Müslüman emes, başka dinin ökülderden özü, Adil Omar, Omar de baytağın. Adil Omar de baytağın inşallah. Sonundan kürmet şamağat, bärimde adaletti bolğa inşallah tırsayık. İkincisi, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisinde aytkan, sol hadisinde aytıp etken adamların, toptarın, ikinci toptağı adam, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytta, وَشَابُ النَّشَا فِي عِبَادَةِ اللّٰهِ Jas, bas bala, jas yetkinçek, жастайынан бастап, кішкене уақытынан бастап Алла субхана тааланың құлшылығында өскен адам деді. Барлығымызда баламыз бар, қызымыз бар. Ең болмағанда небере қызымыз бар, небере баламыз бар. Біз сол балдарды жас уақытынан бастап құлшылыққа, Құран оқып үйретуге, кәлимасын үйренуге сізбен біз үйретсек, не атсалысуымыз керек, соған тырысуымыз керек. Өйткені Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem айтқандай сол хадисінде айтқан жас уақытынан бастап құлшылыққа соған үйрететін болсақ, жас уақытынан бастап құлшылығын бастаған болса, жас уақытынан бастап сол өлгенге дейін, қара жерге кіргенге дейін құлшылығымыз бітін болса, иншалла Алла субхана ертең оның көзін көлеңкесін алады деді. Өзінің аршын көлеңкесін алғанда иншалла Алла субхана оны жәннатқа кіргізеді. Сондықтан құрметті жамағат, бәрімізде жастайымыздан құлшылық бастады деп айта алмаймыз. Бірі 50-ге келіп, бірі 40-қа келіп, бірі 30-ға, бірі 10 жасына, бірі 50-ге келіп, қаншама жасқа келіп намаз оқып жатқандар бар. Өзіміз оқымадық. Енді басқаларға, яғни өзінің баламызға, қызымызға, неберемізге иншалла жастайынан құлшылық етуді иншалла сізбен біздер не етуіміз керек, әрекет етуіміз керек иншалла. Үшіншісі де Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям сол хадисінде айтып кеткен үшіншісі ورجل قلبه معلق في المساجد bir adam onun жүрегі мешіттерге байланған адам. Бәріміз де құлшылықта жүрміз, қажылықта жүрміз иншалла. Қажылыққа келіп тұрып осында мешіттен 5 уақыт намаздан мешіттен қалмауымыз керек. Жанымызда мешіт тұр, ауылда жағдай себеп желе іздеуіміз мүмкін. Ой, менің мешітім деген ана ұзақта 10 км, 5 км, 1 км ұзақ бара алмаймын. Көше қараңғы деп желеу айтуымыз мүмкін ғой. Бірақ бұл жерде ешқандай желеу себеп айта алмаймыз. Өйткені жанымызда түссеңіз ана жағыңызда, оң жағыңыз, сол жағыңыз, арқа жағыңызда, алды жағыңызда барлық жерде мешіт бар. Бөлмеде жатып, егер ауырмаған болса, әрине ауырып қалған болса ол басқа нәрсе. Ауырмаған болса, бөлмеге жатып намаз оқығанша иншалла мешітке түсіп намаз оқиық. Одан кейінгісі, ертең қажылық амалын жасап болғаннан кейін үйге барған соң мешіттен қол үзбейік. Мешіттен қол үзді дегенше шайтан азғыра бастайды. Бір күні 5 уақыт намазға барып жүріп, бір күні таң намазға бармай қоюыңыз мүмкін, өйткені ұйқыңызды қимай қалуыңыз мүмкін. Бір күні таң намазына бармай жүріп, 4 уақытқа барып жүресіз. Бір күні құптан намазын қоя саласыз, 3 уақытқа барып жүресіз.
Сосын бірте-бірте келе, кейін күнне бір ақ рет бес намазын аусасыз. Сосын бір күні бір ақ жылдан кейін қарасаңыз, бес уақыт намазды мешітке барып оқуды қойып, үйде оқитынды шығаратын болады. Сондықтан да құрметті жамағат, мешіттен қол үзбейік. Мешіттен қол үзді дегенше шайтан бізді шетке шығарып алып іліп кетеді, яғни азғыра бастайды. Сондықтан да пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтқандай, "Уражулун қалбуху муаллақун фил масаджид." Адам мешіттерге жүрегі байланған адам иншалла. Müslüman adam kanday bulat dese, Müslüman adam bine bir balık sikildi. Balıkta sudan çıkarganda kalay kıynalsa, Müslüman adam da solay meşitten çıkanakta sonday meşitten yani kıynalıp jüret köşede. Meşitke var kulçulukta, zikirde, Kur'an'da, namazda, namazda oğutun vakit bolsa, en bolmağanda sol Kur'an okuytun, Kur'an'ın estetin nesilerimin Kur'an'ın estetip otaratın bolsa, inşallah ol jaksı bolat. Баяғыда пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям уақытында сахабалар бірін-бірін іздейтін болса, үйіне баратын болған. Үйіне жоқ болса, дереу мешітке барып мешітті іздейді екен. Мешіттен табады, өйткені үйінде болмаса, демек мешітте болған. Жұмыс уақыты болмаса әрине. Сондықтан да құрметті жамағат, сол мешіттен еш уақытта қол үзіп қалмайық. Мешіттен шықпайық иншалла. Жұмыстағы адамдар болса, жұмыстан келгеннен кейін мешітте барып отырып құлшылыққа, осында қажылықта көргендеріңізді айтып, есіткендеріңізді айтып, сол бармағандарды иншалла уағыздап отыратын болсақ иншалла жақсы болады екен. Сосын пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтып кеткен хадисінде айтып кеткен сол жаңағы жеті түрлі топтардың ішіндегі бірі Peygamber Aleyhisselam айтты: "Varajulani tahaba fillahi ve ijtama'a alayhi ve tafarraqa alayhi." Екі адам бірін-бірін Құдай үшін жақсы көріп, бір нәрсенің үстінде Құдай үшін жиылып, бір нәрсенің үстінде Құдай үшін ажырасқан деді. Жолдас болуда, тамыр болуда, жол серік жалпы тамыр болғанда бір-бірінен бірінің дүниесі үшін, бірінің қызметі үшін, бірінің байлығы, болмаса басқа бір нәрсе үшін емес. Жолдас болған уақытта, тамыр болған уақытта Құдай үшін жолдас болу. Алла субханаһу тағала разылығы үшін жолдас болу. Міне сол иншалла Құдай үшін жолдас болатын болса, иншалла Алла субханаһу тағала ол адамды не өзінің көлеңкесіне алады екен. Ертең қияметте бір адамды дейді, екі адамды алып келіп, біріне дозақ отына, жаһаннам отына кіруге үкім шығарылады дейді. Жаһаннам отына кіруге үкім шығарылады екен. Сонда екінші адамға жәннатқа кіруге үкім шығарылады дейді. Ол жалпы мен бір кітапта оқығаным. Сонда ана әлгі адам тұрып, "О жаратқан Алла, мынау менің бұл жалғанда анау жалған дүниеде қамшының сабындай қысқа ғұмырда менің жолдасым болып еді. Менің тамырым болып еді. Ана пәленше жаһаннамға кіріп бара жатыр. Мен жәннатқа кіріп бара жатырмын. Мен ана жолдасым жәннатқа кірмейінше мен де жәннатқа кірмейін" деп тұрып алады дейді. Ол жайдан жай жолдас емес, Алла разылығы үшін жолдас болған адам. Сондықтан да жолдас таңдарда, тамыр боларда, қасыңыздағы біреумен тамыр боларда, Алла разылығы үшін тамыр болайық, жолдас болайық иншалла. Дүние үшін емес, қызмет, болмаса бір атақ, абырой, о пәленшенің жолдасы, мен түленшенің алдында көріп қалсын, ертең жұмысқа барған уақытта менің жұмысым бітіп кетеді деген емес. Алла разылығы үшін жолдас болсақ, иншалла Алла субханалла өзінің көлеңкесіне алатын болады. Одан кейінгісі де пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтты, сол жеті топтағын одан кейінгісі пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтты: "Варажулун тасаддақа би садақатин фаахфаха хатта ла таъламу шималуху ма тунфиқу яминуху." Бір адам садақа берді. Ол берген садақасын оң қол бергенін сол қол білмей қалған деді. Ол дегені мына қолыңды жасырып тұр, мына қолыңмен бер деген емес. Берген садақаңызды міндет қылмаңыз. Ешкімге жария қылмаңыз. Ешкімге рия қылмаңыз. Мен бердім деп көкірегім тұрып, мен істедім деп көкірегім тұрмастан, берген жақсы деген жақсылығыңызды бәрінде не жасырып, тек қана Алла білсін. Елге жұртқа жария қылудың ешқандай несі жоқ, қажеті жоқ. Жұмыс істедіңіз ба? Мысалы біреудің бірдеңесін істеп бердіңіз ба? Елдің жолын жөндеп бердіңіз ба? Мешітін салып бердіңіз ба? Болмаса неде Алла субханаһу тағала разы болатын амал істедіңіз, ешкім білудің қажеті жоқ оның. Тек қана Алла білсін, сауабын Алла субханаһу тағала берсін. Сондықтан да құрметті жамағат, сол істеген жақсылығымызды еш уақытта міндет қылмайық, рия қылмайық, біреуге мақтанбайық, "Ой, мен деген өйтіп едім, мен деген өйтіп едім" деген секілді әңгіме айтатын болсақ, ол істеген жақсылығымызда берген садақамыз ешқандай сауап жоқ. Ертең қияметте барған уақытта дейді, біреудің амал дәптері ашылса, іш түбінде ештеңе жоқ дейді. Жақсы амал жазылған дәптерін ашса, ешқандай бір жақсы амал жоқ дейді. Ол адам бұл жалғанда намазда оқыған,
ол адам садақаны берген, қырып берген. Барлығын істеген. Бірақ амал дәптерін ашып қалса, ештеңе жоқ дейді ода. Неге? Ол жоқ болғандығы, ол мақтан қылған, рия қылған, біреу көрсін, біреу естісін, біреуге мақтанамын деп істеген нәрседе ода ешқана сауап болмайды. Сондықтан да құрметті жамағат, істеген жақсылығымызды еш уақытта міндет қылмастан, ешкімге жария қылмастан, мүмкіндігінше жасыруда иншалла Алла субхана тағала баршамызға нәсіп етсін иншалла. Одан кейінгісі Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллам айтып кеткен хадис айтқан жағы 7 топтағының ішінен тағы бір тобы. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллам айтты: "Уроджулун даъату зата даъату имратин зата мансабин ва джамалин фақала инни ахафуллах". Бір адамды өте бір дәулетті, өте бір сұлу әйел кісі зинақорлыққа, ойнастыққа шақырса, мен сол уақытта зинақорлықтан, ойнастықтан бармастан, мен Құдайдан қорқамын деп зинақорлыққа, ойнастыққа бармайтын болса, Алла субхана тағала оны өзінің көлеңкесіне алады деді. Ол да қиын нәрсе. Ер адамды әйел кісі шақырса, болмаса әйел кісіні ер адам ойнастыққа шақырса, зинақорлыққа шақыратын болса, Алла сақтасын, сол кезде зинақорлық қылатын болса, Алла сақтасын, үлкен күнә. Бірақ та сол зинақорлықтан өзін-өзін тиятын болса, мен Құдайдан қорқамын деп содан өзін-өзін қайтаратын болса, Алла субхана тағала оны өзінің көлеңкесіне алады деді. Ол да бір не үлкен бір жағдайда сынақты нәрсе. Бір кісіні бір ғалым кісі болған екен. Күнде осында бір 150-200 адамды шәкіртті жаңағыдай сабақ береді екен. Сол бір кісінің шәкірті бір күні бір жолмен өтеді дейді. Осыны көрдіңіздер қазір, бір жол. Ұзыннан ұзын, бірақ бір жол. Сол жолдан өтіп келе жатса, күнде сол бір жолдан өткеннен кейін бір сол жерде бір әйел кісі жаңағы баланы көреді екен. Күндердің күні, бала бері келші деп үйіне кіргізіп, жаңа зинақорлыққа шақырады ғой. Сонда ары қашады, бері қашады, болмайды. Сосын айтты, мен тоқтай тұр, мен әжетханаға кіріп шығайын дейді. Жаңағы бала. Әжетханаға кіріп, қолын салып жіберіп, бүткіл денесін бәріне жаңағы әжетханадағы нәжіс нәрсені үстінен жағып тастайды екен. Зинақорлыққа бармау үшін бүткіл нәжістің алып бетіне, үстіне, қолына, басына бар жерін жағып тастайды нәжісті. Сосын әжетханадан шыққан екен қараса, ана о әйел бетін құрсын деп шықтап үйінен шығарып жібермей ме, ана нәжісті көріп кімге алады дейсіз. Жол жөнекей барып, арыққа үстін жуып, үстіндегі киімін жуып, бүткіл жаңа жиып барып, жаңағыдай ұстаздардың алдына жаңағыдай сабақ алуға кіріп келсе, бүткіл елдің бәрі қарап қалады. Содан анау кішкене қынжылады ғой, мен үстімнен бір жаман иіс шығып тұр ма, сасық иіс шығып тұр ма деп жаңағыдай қынжылып, шетке тығылып, жаңа не қылып жатса, ұстаз сұрады, пәленше тұр, сен қайда болдың десе, бүткіл болған оқиғаның барлығын айтып береді дейді жаңағы. Сонда жаңа ұстаз айтты, сенің үстіне қандай керемет иіс шығып тұр деген, қараңыз. Қандай керемет иіс шығып тұр. Мен бұндай әтірдің иісін осы дүниеге қанша өмір сүрсем де ондай иіс көрген емеспін, ондай иіс иіскеген емеспін. Сенің үстіңнен сондай бір керемет иіс шығып тұр деген екен. Ол иісті ауыстырушы да, жаман иісті жақсы иіс қылушы да не кім? Алла субхана тағала. Сондықтан Алладан қорқып, зинақорлыққа бармайтын жолын іздеп, баға үстінен нәжіс жасқан екен, Алла субхана оны не қылды? Жақсы еске ауыстырып қойды иншалла. Сондықтан да құрметті жамағат, сондай зинақорлықтан, ойнастықтан иншалла ұзақ болуды Алла тағаланың баршаңызға нәсіп етсін иншалла. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям әлгі хадистің жалғасында айтып кеткен топтардың ішіндегі ең ақырғысы, Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтты: "Уроджулун закараллаху халан фафазат айнаху". Бір адам Алла субхана тағаланың есіне алып, зікір етіп, екі көзіне жас алған адамды Алла субхана көзіне тозаққа кіргізбейді деді. Көзіне жас алуда ол әртүрлі жас болуы, біреуден қорқып жылайсыз, біреуден жаңағыдай кейде бір қайғырып жылайсыз, біреудің бауырынан әкесінен шешесінен ауырып жылайтын нелер бар. Бірақ Құдайдан қорқып, Алла субхана тағаладан қорқып жылау деген өте бір қиын нәрсе. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтты, қияметтегі жаһаннам отының жаһаннамның отын, тозақтың отын дейді, бүткіл дүниедегі көл, теңіз, мұхиттардың барлығын жисаңыз да өшіре алмайды. Тек қана деді Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтты, Құдайдан қорқып екі көзінен жас алған адамды ғана Алла субханаху ва тағала деді, сол жасменен ғана тозақ отын өшіреді деген иншалла. Сондықтан құрметті жамағат, мынау сіз бен біз иншалла Маккада
duğamız kabul болатын, иншалла ертең Арафат тауына барабыз. Сол жерде duğamız кабыл болатын орын мен duğamız кабыл болатын уақытта иншалла барымыз сол жерге барабыз. Ол жердегі дуаларымыз кабыл болады иншалла. Қаншама күнә істедік. Біздің күнәларымызды Алла субхана жасырып отыр. Саттар дейтін сипаты менен жасырды. Егер сол біздің күнәміздің Алла субхана жасырмаса де, жасырмаса сол күнәміз барлығы жария болатын болса, жип инемен жип тізгенде, инемен өткізгенде барлығын тізбекке тізіп отыратын болсақ, сол күнәмізді көрген бізден туған баламыз егер соны көретін болса, бізден безіп кетеді. Қаншама күнә істедік, бірін жасырдық, бірін жасырмадық. Қаншама күнәміз бар. Сол күнәміздің барлығын Алла субханадан жылап тұрып кешірім сұрап, иншалла тәубе қылайық. Алла субхана сізбен біздің дұғамызда тәубемізді иншалла қабыл етсін. Уа ахиру дауана, алхамдулиллахи раббиль